Алла, мектеп оқушыларының сөмкесі ауыр. Жылда осындай шағым естейміз. Әсіресе бастауыш сыныптағы оқушыларға кейін. Мектепке күнде арқалап баратын 4-5 кітаптың өзі бұғанасы қатпаған баланың омыртқасына оңай соқпасы анық. Кейде ауыр кітапты көтергенде қаршадай бала тұрмақ ересек адамның белі бүгіледі. Мұны өткен жылы президент те айтып еді. Содан бері не өзгерді? Жылда көтерілсе де шешімі табылмай келе жатқан мәселені әріптесім Дилназ Еркінбекова зерттеп көрді. Санитарлық нормаға сәйкес 1-3 сынып оқушыларының сөмке салмағы 2 келіден аспауы тиіс. Дәл қазір біз сіздермен бірге дәл осы бастауыш сынып оқушыларының сөмкесін бірге өлшеп көрейік. Сөмкенің салмағы 3 килограмм 300 граммды құрайды. Кейін өз салмағын таразға бөлек тарттық. Байқағанымыз олар 1 келіден асып кетті. Ал талап бойынша бастауыш сынып оқушысына 700 граммнан асатын сөмке сатып әперуге болмайды. Мен 1-ші сыныпта оқимын. 4 сабақ болады. 3 кітап сөмкемге апарамын. Сөмкем ару. Мамам көтереді. Сондықтан ұстаздар қауымы ата-аналарға осы мәселеге мән берсе дейді. Балалар күнделікті 4-5 оқулықты сөмкелеріне салып көтеріп жүреді. Жалпы оқулықтар бірнеше бөлімдерге бөлінген, сондықтан балаларға енді ауыр салмақ түсірмейді деп ойлаймын. Бірақ енді балалардың қазір тасып жүрген сөмкелері, ортопедиялық сөмкелері бар, олардың салмақтары өте ауыр болғандықтан енді оқулық, оқу құралдарын салғанда біраз салмақ түсіріп жатады. Дәрігерлердің сөзінше, ауыр сөмке арқалаған бала сколиозға шалдығуы мүмкін, яғни омыртқаға зиян. Жалпы денсаулық сақтау министрлігінің ережесі бойынша күн сайынғы оқулықтардың жиынтық салмағы 1-3 сынып оқушылары үшін 1,5-2 келіден, 4-5 сынып білім оқушылары үшін 2,5-6 мен 7 сыныпта, 3-3,5-8 сыныптан жоғары 4-4,5 келіден аспауы қажет. Сондықтан осы статистикаларды қарасақ, бізде күнделікті өмірде мектеп оқушылары 2,5-3% сөмкелерді артық ұстайды екен. Бұл неге алып келуі мүмкін? Бізде өзіміз білеміз, бүгінгі таңда бел аурулары, мойын аурулары, бас аурулары сияқты көп ақауларға келеді. Және де кейбір балаларда ортопедиялық статустары идеалды емес, жаңағы плоскостопиясы бар, дізелерінде вальгусы бар, омыртқаларында сколиозы бар. Ондай балаларға бұндай 2,5 есе нагрузка артық болғаны өте үлкен қауіптерге әкелуі мүмкін. Президент ауыр сөмкенің орнын алмастыруды тапсырған болатын. Содан бері оқу ағарту министрлігі қандай жұмыс атқарды? Ведомство өкілдерінің сөзінше оқулықтардың электронды нұсқасын жасау 2 жыл бұрын басталып кеткен. Қазір шамамен жоғары сынып 60, ал бастауыш сынып кітаптарының 85% сандық нұсқаға көшкен. Бірақ іске келгенде ол қаншалықты тиімді? Электрондық кітабымен жұмыс жасап ақырындап бастап жатырмыз. Мысалы, информатика сабағында 2-ші А сыныптарына сабақ беремін. Бұл жерде біз көбінде электрондық кітаппен мен тапсырмалар беріп отырамын. Бұның тиімді жағы, біз әр оқушының уақытын үнемдейміз, өзімнің уақытым үнемделеді, және дайын көрнекілік. Электрондылық оқулықпен не істедіңдер? Біз деңгейлік тапсырмалар орындаймыз, тест тапсырмаларын шешеміз, түрлі анықтамалық ақпараттар аламыз. Алған білімімізді тексереміз, ойлау қабілетімізді дамытамыз, түрлі логикалық тапсырмалар орындаймыз. Былтыр медициналық тексеру нәтижесінде 3 миллионнан астам оқушының сколиозбен ауыратыны анықталған. Бұл алдыңғы жылдармен салыстырғанда 2 есе көп. Дилназ Еркінбекова, Елнұр Нұрайқанов, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.